Ассалаумағалейкум, қадірменді көрермендер, арнамызда кешкі жаңалықтар. Студияда Ершат Жаскелеңұлы. Және де Эльмира Амангелдіқызы. Алдымен бүгінгі күннің аңдатпасы. Астана тұрғыны Әділбек Мейрамов үйін жарамын деп елді дүр сілкіндірді. 57 жасар әйелдің өліміне айыпталған Ерлан Өмірзақов 10 жылға бас бостандығынан айырылды. Батыс Қазақстан облысында Қарашығанақ кен орнындағы апат салдарынан трансформатордың істен шыққан кезінде енгізілген уақытша тариф әрі қарай сақталып қалуы мүмкін. Қазіргі күні облыс орталығында 9 инфраструктурлық жобаны жүзеге асыру қолға алынған. Астана тұрғыны Әділбек Мейрамов үйін жарамын деп елді бүрділіктірді. Оның мұндай әрекетке баруына үйін сырып тастау туралы соттың шешімі мәжбүр етті. Мейрамов сырылып тасталатын үй үшін берілген 2 миллион 600 мың теңге көлеміндегі төлемақыға келіспей отыр. 4 баласы бар, 5-ші баласын күтіп отырған отбасы үшін бұл сомаға елордадан үй сатып алу мүмкін емес. Қолына газ баллонын алып, оны жарамын деген ол қала әкімінің келуін талап етті. Астанада орын алған бұл жағдай жайында тілшіміз Әселім Әбілдинова баяндайды. Қолындағы газ балонын жарам деп жанұшырған Астана тұрғыны Әділбек Мейрамовтың мұндай әрекетке баруына оның үйін сырып тастау туралы сот шешімі себеп болып отыр. 2012 жылы жер телімін мемлекет қажеттігіне алу туралы сот шешімі шығып қойғанды. Астананың дәл орталығындағы Иманов көшесінде бұлай қайшу елордалықтарды қатты алаңдатты. 4 баласы бар әйелі Гүзада 5-ші балаға жүкті Әділбектің отбасы далада қалуы мүмкін. Әкесінен қалған үй үшін беріліп жатқан төлемақы көлемі бар жоғы 2 миллион 600 мың теңгені құрайды. Бұған үй сатып алу мүмкін емес дейді ол. Амалы таусылған отағасы Астана әкімінің келуін талап етті. Сейчас данный момент у меня дома четверо детей. Жена в положении. Бәрі мен жау сияқты көреді. Бұл жерде түсініспеушілік орын алды. Қазір үйде 4 балам бар, әйелім жүкті. Олар беріп жатқан 2 миллион 600 мың теңге төлемақы неменеге жетеді? Ол мен далада қаламын ғой. Бұл әкемнің үйі. 42 жыл тұрып жатырмын бұл үйде. Бұл нағыз заңсыз тартып алушылық. Ауруханада сақтануда жатқан әйелі Гүзада бұл жағдайды естіп жанұшырып оқиға орнына келді. Ол күйеуіне мұндай әрекетке бармауын айтып жалынып жылады. Хотели нас всех в психбольницу положить, а детей в детдом отправить. Бәрімізді жындыханаға жауып тастағылары да келді. Ал балаларды жетімдер үйіне бермекші болды. Осының бәрі заңды ма, айтыңыздаршы? Қолымызда үйден шығу туралы ескерту де жоқ. Ал Астана әкімдігі болса, бұл жер телімі мемлекет қажеттілігі үшін алынып отыр дейді. Осы маңайда 9 үйдің иелерінің әрбірінің есепшотына жалпы 2 миллион 600 мың теңгеден төлемақы түсіп қойған. Сот орындаушылары өткен жылдан бері бұл отбасымен күресіп жүрміз дейді. На сегодняшний день имеется решение суда, вступившее в законную силу. Қазір қолымызда күшіне енген сот шешімі бар. Заң бойынша бұл шешім орындалуы керек. Бұл жер мемлекеттік қажеттілігі үшін жолды кеңейтуге бөлініп отыр. 2015 жылдың жазынан бері Әділбек Мейрамов әкімдіктен үйінен көшіруді кейінге қалдыруды сұраған. Ол баспана табуға уақытта бірнеше апта мерзімде өзі көшетінін айтқан. Алайда Мейрамовтар отбасы бұл шешімді орындамаған соң сот орындаушылары мәжбүрлеп шығаруға тырысты. Бірақ Әділбек Мейрамов соттың шешімін орындаудан бас тартып отыр. Ол әкімдіктен ең болмағанда 2 бөлмелі үй алып беруді сұрайды. Қала басшысы Әсет Исекешевтің келуін талап еткен оның жанайы қайын тыңдауға әкімнің орынбасары Андрей Лукин келді. Бүгінше Мейрамовтар отбасы үйінде қалатын болды. Ал жаңа әкім Исекешев полицейлермен қойылған қоршауды алып тастауға бұйрық берді. Осылайша дәрігерлер мен құтқарушылар, полицейлер өз жайымен кете берді. Әселім Әбілдинова, Ғайынзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы Астанадан. Елімізде 4 миллион адам диспансерлік есепте тұр. Бұл Қазақстан халқының 25% құрайды. Денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрі Тамара Дүйсенова бүгін өткен қоғамдық кеңес отырысында осындай көңіл қоншытпайтын мәліметпен бөлісті. Осы науқастардың 40% қан қысымы, қант диабеті, жүрек талмасы және қан айналымы ауруларына шалдыққан. Өткен жылы есепте тұрғандардың 41 мыңы инсульт алса, өкінішке орай оның 24% өлім жітімен аяқталды дейді министр. Қан қысымы ауруына шалдыққандардың кейінгісі онкологиялық аурулары. Бұл ауру түрлерінен өлім жітім көбейген. Қант диабеті де бүгінде қазақстандықтар үшін кең тараған ауру түріне жатады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша адам денсаулығына 4 фактор себепші болады. Өмір сүру салты, тұқым қуалайтын аурулар, экология, сондай-ақ денсаулық сақтау жүйесінің даму барысы. Ал Қазақстан дамыған 30 елдің қатарына кіру үшін дамыған елдегідей медицинасы мықты болуы тиіс. Ал біздің елде министр Дүйсенов өзі мойындағандай кадр тапшы. Медициналық ғимараттар ескірген, жабдықтардың тозығы жеткен.
Около 4 миллионов населения сегодня состоят на диспансерном учете. Бүгінде Қазақстан халқының 25%, яғни 4 миллион адам диспансерлік есепте тұр. Осы науқастардың 40% қан қысымы, қант диабеті, жүрек талмасы және қан айналма ауруларына шалдыққандар. Өткен жылы есепте тұрғандардың 41 мыңы инсульт алды. Өкінішке орай, оның 24% өлім жітімімен аяқталды. 82 мың науқас инфаркт алды. Оның 12% да өлім жітімімен аяқталды. Бүгін облыстық прокуратура қабырғасында жуырда өңір прокурор лауазымына жаңадан тағайындалған Сапарбек Нұрпейісовтің төрағалық етуімен алқалы отырыс ұйымдастырылды. Аймақ басшысының орынбасары Марат Тоғжанов пен жергілікті және құқық қорғау органдарының басшылары тегісте есеп берген жиында 2015 және 16 жылдарға арналған халықты жұмыспен қамту заңнамаларының сақталуы, халыққа кепілдік берілген тегін медициналық көмек көрсетілудің жай-күйі кеңінен баяндалды. Жиын төңірегін Ақбота Болатқызы толығырақ баяндайды. Алқалы жиында белгілі болғандай, 2015 және 2016 жылдар аралығында жұмыспен қамту мекемесінде атқарылған жұмыстарға тексер жүргізген облыс прокуратурасы жұмыс берушілердің бос орындар туралы уақытылы хабарлама жасауда бірқатар заң бұзушылықтарды анықтаған. Осы ретте өңіріміздегі екі қолға күрек таба алмай жүрген жастарға бос жұмыс орындар туралы уақытылы ақпарат бермеу елге бүтіндей қоғамға жасаған қиянатпен тең екендігін облыс прокуроры атап өтті. Сұрақтардың бәрі осы Жайық өңіріне қатысты маңызы бар екендігін, өзекті сұрақтар болғандықтан, және де бұның бір сұрағы тек қана Жайық өңіріне емес, бүкіл республика аймақтарына тапсырма ретінде бас прокуратурадан қолдау табылып, жолданғаны сіздердің назарларыңызға ұсынғым келеді. Мемлекеттік ұйымдарға жүргізілген таңдаулы тексеріс нәтижесінде бос жұмыс орындары туралы мәліметті жолдамаудың 1,9 мың фактісі анықталды. Айталық қалалық жедел медициналық көмек бекеті жарты жылда жұмыспен қамту орталығына 139 бос жұмыс орны бойынша ақпаратты тиісті мекемеге жолдамаған. Оның ішінде 105 жұмысшы жұмыспен қамту орталығының жолдамасынсыз жұмысқа қабылданған. Мұнымен қоса 34 жұмыс орны бос болып шықты. Халықты жұмыспен қамту туралы заңнаманы бұзған үшін 50 тұлға әкімшілік, 44 тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылып отыр. Аудандағы бірқатар мемлекеттік кәсіпорындарды аралап, олардың барлығында бос жұмыс орындары бар екенін белгілі болды. Сол орындарға бізге жүгінген азаматтарды орналастыруға ықпал еттік. Бұл жағдайды ары қарай талдай келе, мемлекеттік кәсіпорын басшыларының заң талаптарын елемей, біршама уақыттан бері бос тұрған жұмыс орындары туралы жұмыспен қамту орталығына хабарламай отырғанына куә болдық. Аталған оқиға жұмыспен қамту орталықтарына бос жұмыс орындары туралы мәліметті толық және дер кезінде беру бөлігінде халықты жұмыспен қамту туралы заң талаптарын жалпы облыс бойынша тексеруге негіз болды. Жұмыспен қамту мекемесінде болған бірқатар олқылықтарды нақты себебін айтудан жалтарып, бір сағаттық баяндамасына үңілген Батыс Қазақстан облысы жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының өкілі Самат Хангереев өз баяндамасымен жағдайды жылы жабуға тырысқанмен өңір прокурорының жолдаған сауалдарынан жалтара алмады. Красиво рассказываете, но эффекта от этого уже нет. Вы же видите, сколько фактов нашли. Если игнорируют, скажем, такие данные, почему вы не обратились в органы прокуратуры или другие? Сағаттап созылар баяндамадан гөрі нақты мәселенің әуселесін білуге өңілген аймақ прокуроры адамның еңбек құқығын қорғауда маңызды атауы еңбек инспекциясының жауаптыларын бір тізгіндеп алды. Аталған сала мамандарының мәліметінше 2014 жылы еңбек инспекциясымен 18 тексеріс жүргізіліп, 18 құқық бұзушылық анықталған, 20 адамға айыппұл салынған көрінеді. Жоспарлы тексеріс кезінде осы сұрақта қамтылды. Басқа жоспардан тыс тексеріс болған кезде, егер бұл сұрақ қойылмаса, оны біз тексеру құқығымыз жоқ. Сондықтан біз жоспарлы тексеріс кезінде осы сұрақты қамтыдық және заң бұзушылықтарды анықтадық. Сонымен 20 адамға айыппұл салдық. Кеңесте тұрғындарға тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемін көрсету бойынша заңнаманың қолданылуына қатысты мәселе де шеткері қалмады. Прокуратура қызметкерлері өңірді медицина саласына жүргізілген таңдаулы тексеріс нәтижесінде жалпы құны 38 миллион теңгеден астам 9 медициналық жабдықтың пайдаланылмай тұрғанын әшкерелеген. Осындай келеңсіздіктерге тосқауыл қоюда облыс прокуратурасы атаулы құқық бұзушылықтарға 28 ескерту түрінде ұсыныс беріп, 3 қылмыстық істі қозғаған. Біздер кеше 23-де өзіміз аппараттық кеңес өткіздік. Сол жерде бәрі кең талқыладық. Осы бәр мәселелерді ішінде көрсетілген, сол ревизия бойынша, мына лицензия деген сияқты оқытуға жіберу, сонымен жаңағы меңгерушілердің заңды тұлға ретінде жаңағы осы лауазымды атқаруы бойынша бәрін мониторингтар жүргізіп жатыр. Бастадық та. Бұл жағынан прокуратура ерекше бақылауға алады.
сіздер ойланмаңыздар, алқада қаралды, сонымен қалып қояды деп. Жоқ, бағанағы енгізілген прокурорлық қадағалау актілері 100% орындалғанша бақылаудан алынбайды. Оның орындалмаған жағдайда жаңа айттым. Бірінші, әкімшілік құқық бұзушылық жауапкершілік шара қолданбаған үшін, ары қарай жүре берсе, мы его расценываем как воспрепятствование законной деятельности прокурора. Кеңестің күн тәртібіне енгізілген жер қойнауы, оны пайдалану туралы заңнаманың қолданылуына қатысты мәселені жиын қатысушылары бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінсіз өткізуді бір ауыздан шешті. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сүйінбеев, Александр Грабарев, ТДК, Қырек телеарнасы. Батыс Қазақстан облысында Қарашығанақ кен орнындағы апат салдарынан трансформатордың істен шыққан кезінде енгізілген уақытша тариф әрі қарай сақталуы мүмкін. Тіпті жарық бағасы алда тағы да қымбаттауы ғажап емес. Бұл үшін де Бас энергоресурс жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры мәлімдеді. Естеріңізге саламыз, жоғарыда аталған трансформатордың іске қосылғанына қазір 4 айдың жүзі болды. Алайда уақытша тарифтің төмендейтін түрі жоқ. Керісінше бағаны өсіруге өзге де себептер пайда болып жатқаны аңғарылады. 2015 жылдың қыркүйек айында жарық тарифінің ақысы 20%-ға көтерілген болатын. Коммуналдықтардың айтуынша бағаны көтеруге қазіргі бағамдардағы айырмашылық себеп болмақ. Бұрын КПО BV компаниясы сағатына Батыс Қазақстан облысына 261 миллион киловатт қуатты 2 теңге 78 тиынға жеткізіп келсе, апат тіркелген мезетте оның көлемі 178 миллион киловаттқа дейін түсіп кетті. Ал осы жылдың қаңтарынан бастап өзгеде энергия жеткізуші компаниялар қызмет құнын 4%-дан бірден 60%-ға дейін көтеріп жіберіпті. Сол себепті алғашқыда айтылып, көпшілікті тыныштандырғандай трансформатор іске қосылғанымен тариф құны кері арзандамайтын болды. В апреле и мае месяце у них был план. Мамыр маусым айларында трансформатор жұмысы тоқтатылып, жоспарлы жөндеу жасалды. Өткен көлемде, яғни 2015 жылғыдай КПО BV компаниясы бізге электр энергиясын жеткізген жоқ. Оның үстіне тоқтап тұрған кезеңдері бар. КПО біздің ең арзан жеткізушіміз екендігін ескерсек, біздің қазіргі жағдайымыз түсінікті емес пе? Ресейлік компаниялар мен маяктан қымбатқа біз электр энергиясын сатып алып отырмыз. Қарапайым тұрғындарға тарифтің өсімі ұнай қоймасы анық. Бұл орайда табиғи монополияларды реттеу агенттігі жұмысындағы шикіліктердің өзі көпшілікті бұл іске күмәнмен қарауға мәжбүрлейді. Пенсионерлерге қиын ғой енді төлеуге, мына көмірсугіні очень даже қиын төлеуге, қымбат бәрі де қымбаттата береді, қымбаттата береді тарифті. Никаких нету. Жөндеп жатырғанымен ешқандай айырмашылық жоқ. Өсірдіме сапалы қызмет көрсетсін, үй дәлізінің жарығы үнемі сөніп қала береді. Жөндеу жұмыстарына біліксіз қызметкерлерді тартады. Ендігі кезекте бекітілген тариф заң бойынша еш өзгеріссіз 3 жылға дейін сақталуы тиіс. Егер тағы да түбегейлі өзгерістер орнығып жүрмесе болғаны. Эльмира Рахмешова, Мұнарбек Кушалиев, Александр Грабрев, ТДК Хрыка, телеарнасы. 57 жасар әйелдің өліміне айыпталған Ерлан Өмірзақов 10 жыл бас бостандығынан айырылды. Айыпталушыға Орал қалалық сотының үкімімен Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 106 бабы бойынша денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтірген үшін және 188 баптың 2 бөліміне сәйкес бөтен адамның мүлкін абайсызда жою немесе бүлдірген үшін жалпы тәртіптегі колонияда жазасын өтеу кесілді. Қуанар Мұсағалиева жалғастырады. Айта кетейік, оқиғаның басы ағымдағы жылдың 13 сәуірінде күндізгі сағат 2-лер шамасында айыпталушы Ерлан Өмірзақовқа Лариса Токырованың иті шауып, киімінің жыртылуынан басталған болатын. Кейіннен Токырова Өмірзақовты үйіне шақырып алып, ашы суға сылқия тойған екеудің арасында дау туған. Жанжал нәтижесінде сотталушы Токыроваға қатерлі дене жарақатын келтіріп, жарақат салдарынан ол емханада көз жұмыпты. Очень серьёзные телесные повреждения это в виде. Жәбірленуші ішінен қатты зақым алған, бауыры, көк бауыры үзіліп, қабырғасы сынған. Сараптама кезінде пышақ соққылары да анықталды, бірақ өлімге ішкі жарақаттар себеп болған. Сот шешіміне сәйкес моральдық және материалдық нұқсан келтірген үшін Өмірзақовтан 1,8 миллион теңге көлемінде қаражат өндіріліп, марқұм Токырованың жолдасына тапсырылмақ. Ал 25 жасар сотталушы бұрын да сотталған. Отбасы, 2 баласы бар. Туған туыстары болса, сот шешімін қанағат тұтпайтындықтарын алға тартуда. Мы не согласны с решением суда. Біз сот шешімімен келіспейміз. Кінәсіз адамды айыптап отыр. Әлі апелляциялық шағым беретін боламыз. 10 жылға бас бостандығынан айыру үкімі толық заңды күшіне енген жоқ. Ал айыпталушы тарап 15 тәулік ішінде шағым түсіруге құқылы. Қуанар Мұсағалиева, Нұрлан Қонашев, Рустам Жумашев, ТДК Қырғығы, телеарнасы. Өткен апта біздің есімізде несімен қалды, қандай маңызды ақпараттар тіркелді, қандай жаңалықтар орын алды, осы және өзге де мәліметтерді білмек мақсатта апта тынысының тұрақты тізгіншісі Жанат Көшкінбайға сөз кезегін бергім келіп тұр. Жанат, сіз эфирдесіз.
Рахмет, Эльмира. Кеш шара құрметті телекөрермендер. Ертең 25 маусым, сенбі күні, кешкісін сағат 20:00-де әдеттегідей апта тынысы, апталық қорытынды бағдарламасы эфирге шығады. Апта ішінде болып өткен негізгі оқиғаларға сараптама жасап, аптаны түйіндейтін боламыз. Ал ертеңгі бағдарламадан көретіндеріңіз алдымен аңдатпа. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев Астана маңайындағы орман алқаптарын аралап көрді. Бірі келіп, бірі кетіп жатыр. Апта ішінде болған ауыс түйістен ел қандай пайда көреді? Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі төрағасының орынбасары Владимир Башко Орал қаласына келіп кетті. Құрметті көрермендер, ертең кешкісін 20:00-де ТДК 42 телеарнасын қосуды ұмытпаңыздар. Біздер осы аптаны түйіндейтін боламыз. Ершат, Эльмира, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Жанат. Біз міндетті түрде апта тынысы бағдарламасын жібермей қарауға тырысамыз. Ендеше жаңалықтар бағдарламасы өз жалғасын табады. Журналистер облыс көлемінде жұмыс жасап тұрған екі бірдей өндіріс ұшағының жұмысымен танысты. Орал өнеркәсіп сауда компаниясы мен Горбунов жеке кәсіпкерлігінде болған тілшілер қос өндіріс орнының атқарып отырған жұмысын көріп қайтты. Облыстың экономикасының дамуына септігін тигізіп отырған кәсіпкерлермен сұхбаттасып қайтқан арна тілшісі толығырақ баяндап берсін. Алдымен Орал сауда өнеркәсіп компаниясы жауапкершілік шектеулі серіктестігінің жұмысы журналистер назарына ұсынылды. Бұл жерде метал бұйымдар, полиэтилен құбырлар және басқа да халық тұтынатын тұрмыстық тауардың түрлері жасалып шығарылады. Бұл өндіріс ошағы Қазақстан бойынша диаметрлі үлкен құбырлар шығаратын бірден бір кәсіпорын. Жылына 30 мың тонна полиэтилен өндіреді. Өткен жылы зауытқа деп арнайы 3 заманауи аппарат сатып алыныпты. Компанияда қазіргі таңда 76 адам жұмыс жасайды. Субсидирование процентной ставки 20%. Біздің кәсіпорынға мемлекет тарапынан зор қолдау білдіріліп отыр. Біз төмендетілген пайызбен субсидия алуға мүмкіндік берілгенде қуаныштымыз. Қазіргі экономикалық дағдарыс уақытында мемлекет көрсететін қолдау біз үшін тығырықтан шығатын жол ғой. Өндіріс көлемін арттыруды, жаңа жұмыс орындарын ашуды көздеп отырмыз. Екінші нысан Дарьян ауылында орналасқан ауыз су және алкогольсіз сусындар өндіретін цех. Бұл өндіріс орны 2004 жылдан бері жұмыс жасап келеді. Қазіргі таңда Дарьян ауылына шығатын газды газсыз ауыз су мен тәтті сусындар қаладағы дүкен сөрелерінен кездестіруге болады. Шикізат өз жерлерінен алынады, тек суды механикалық тазартудан өткізеді. Ал жапсырма қағаздарды Ресейден алдырады. Кәсіпорында 11 адам жұмыс жасайды. 2014 году, значит, подумали и купили. Кәсіпорын 2004 жылдан бері жұмыс жасайды. Біздің жақын адамдары дариандық судың ерекшелігін жақсы біледі. Суды барлық зиянды қалдықтардан тазартамыз. Судың сапасы жылда Алматыдағы гидрология орталығынан тексеріліп, арнайы сертификат алып тұрамыз. Қаладағы дүкендерден минералды су мен квас, тархун, тәтті сусындарын таба аласыздар. Айта кетейік, екі кәсіпорында бизнестің жол картасы бағдарламасы аясында мемлекеттен қаржылай көмек алған. Балалар жарақатының өскені байқалады. Бұл жөнінде Батыс Қазақстан облысы денсаулық сақтау басқармасының мамандары мәлімдеуде. Соңғы 6 айдың өзінде 5 бала жоғарыдан құлап кетіп дәрігер көмегіне жүгініпті, ал 100 баланы күйік шалған. Балалар көбіне тұрғын үйлердің терезесінен құлап кетіп, ауыр жарақаттар алатын көрінеді. Осыған орай сала мамандары ата-аналардың бала тәрбиесіне аса мұқият болуға, балаға қараусыз қалдырмауға шақырады. 6 жастағы бала үйдің төбесіне шығып кеткен. Құлап кеткенде балада ауыр жарақат алды. Кеше санавиация жолдап тоже ауданда балаға көмек көрсетілді. Үш дәрігер маман жолданып, баланы жағы облыстық орталыққа алып келді. Бүгінгі күнде бала жағдайы ауыр. Бүгін қала тұрғындарына әділет кеңес береді. Республикалық акция аясында тегін заңгерлік көмектер көрсетіліп, құқықтық кеңестер берілді. Акция мақсаты – азаматтардың құқықтық сауаттылығын арттыру, көкейкесті сұрақтарына заңгерлік тұрғыдан кәсіби көмек көрсету. Әділет департаментінің бастамасымен әділет кеңес береді акциясы 90 сайын жоспарлы түрде өткізілмек. Ал бүгінгі науқан барысында азаматтардан түскен сұрақтардың басым бөлігі мемлекет тарапынан жер, тұрғын үй алу, сондай-ақ жалақыларын уақытылы алмауы, кәмелетке толмаған балаларды асырау үшін алимент өндіру, жылжымайтын мүлікке жеке меншік құқығын тіркеу мәселелеріне қатысты болды. Бүгінгі әділет Батыс Қазақстан облысы әділет департаменті ұжымы жаңа әділет органдары үйлестіру кеңесінің мүшелерімен Нұр Отан партиясының мен қоса осындай шаралар өткізіп отыр. Халық арасында тоғындар мәселелері бойынша халықтың арыздарын, шағымдарын тыңдап және одан басқа халық арасында насихатты жүргізіп.
Жібек Ихсанова 1962 жылы салынған екі бөлмелі ылғалды үйде өмір сүруде. 1989 жылдан бері үй кезегіне тұрған ол 5 мамырда ғана 4-ші болып тұрып, ал 6 маусымда кезектен атыңызда үйіңіз бар деп шығарып тастапты. Әресікті бір қағып мәселесінің шешімін іздеген әйелдің бар үміті енді басқарма заңгерлерінде. Мамандар болса қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміне хат жолдап мәселені қайта қарастыруға уәде берді. Үйдің шаршы метрі 9 адамға шаққанда 33-те 5. Сосын жаңағы кезінде өлшемі келмейді деп үйдің. Адам санына шаққанда өлшемі келмейді, бірақ сол документтеріңізді тапсырыңыздар. Санэпидстанциядан үйге ылғалдылығы күші деген тексеріс бар, тексерді. Дәл осындай науқан отандастарымыздың асқан белсенділігімен бүгін еліміздің барлық өңірлерінде өтіп жатыр. Қуанар Мұсағалиева, Нұрлан Қонашев, Рустам Жумашев, ТДК Қырғығы, телеарнасы. Қадірменді көрермен, назарларыңызға қысқаша жаңалықтар топтамасын ұсынамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Ұлыбритания Еуропа одағынан шығады. Ұлыбританияның Еуропа одағынан шығуын жақтайтында референдумда 16,7 миллион дауыс жинап жеңіске жетті. Тараптардың дауыс санында айтарлықтай алшақтық болмады. Бірнеше сағат бойы саналған дауыстардың нәтижесінде екі тарапта алма кезек алға басып отырды. Алайда ақырында одақтан шығуды жақтайтындар басым шықты. Референдум заңды түрде ештеңе міндеттей алмайды. Яғни үкімет елдің тағдырын өзі шеше алады. Ал сарапшылар Дэвид Кэмерон референдумды өзі бастағандықтан оның нәтижесін елемей жүре алмайтынын айтуда. Көбі премьердің жақын арада қызметінен кететініне сенімді. Халықаралық ауыр атлетика федерациясы Қазақстан құрамасына Риода өтетін олимпиада ойындарынан қатысуға рұқсат берді, бірақ допинг дауына байланысты екі жолдамасынан айырды. Енді қазақстандық зілтеміршілер 10 емес 8 спортшы болып Бразилияға аттанады. Сондай-ақ допинг қолданған 4 олимпиада чемпионымыздың Илья Ильин, Зульфия Чиншанло, Майя Манезе, Светлана Подобедова Риоға бармайтыны белгілі болып отыр. Олардың тағдыры алдағы уақытта шешіледі. Естеріңізге сала кетсек, бұның алдында шетелдік бұқаралық ақпарат құралдары ауыр атлетикадан Қазақстан құрамасының бір жылға спорттан шеттетілгенін жазған болатын. Бүгін Батыс Қазақстан облысы әкімі Алтай Көлгінов бір топ бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерін мерекемен құттықтады. Байланыс және ақпарат қызметкерлері күнінің қарсаңында салтанатты жиын өткізген аймақ басшысы жеделде кәсіби деңгейде халықты ақпаратпен құлақтандырып отырған тілшілер қауымына зор алғысын білдіріп, сый-сияпат табыстады. Толығырақ келесі сюжетімізде. Мерекелік жиын достық үйінде өткізілді. Дөңгелек үстел басында 4-ші билік өкілдерімен бас қосқан облыс әкімі Алтай Сидырұлы алдымен жылы лебізін білдіріп, тілшілерді кәсіби мерекелерімен құттықтады. Тез арада жаңалықты алмаса болмайды. Кешігіп 5 минутқа кешіксең, онда ол жаңалық емес болып қалуы мүмкін. Сондықтан қазіргі сіздердің атқаратқан жұмыстарыңыз заманның талабына, қоғамның талабына, біздің азаматтардың талабына сай деп біз толық сеніміміз бар. Сонау тарихты айтатын болсақ, мысалы кезінде Наполеон айтқан екен ғой, үш дивизияң болғанша үш газетің болсын деген. Ол бұқаралық ақпарат құралдарының өзінің қоғамдағы орнын білдіреді. Қай елдің баспасөзі мықты болса, сол елдің болашағы зор деп Міржақып Дулатов айтпақшы, бұл саланың заман талабынан қалмай, көшілгері дамуы маңызды. Кездесуде мереке иелеріне де сөз кезегі берілді. Я тоже хочу поздравить от коллектива телеканала. Мен ТДК 42 телеарнасының атынан барлық әріптестерімізді осы мерекемен шын жүректен құттықтағым келеді. Осы жерде отырған қызметкерлердің арасында, тілшілердің арасында бұрын біздің телеарнамызда қызмет еткендер де бар. Біздің жұмысымыздың нәтижесі әрине билік өкілдерінің дергесінде ақпарат беру мен тығыз байланысты. Әрдайым осы байланысымыз үзілмей, қоян-қолтық жұмыс жасай берейік. Өңірімізде 80-ге тарта бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері болса, олардың қай-қайсысы да бір-бірінен қалыс қалмай, халықты дер кезінде құнды ақпармен сусындатып, билік пен бұқара арасында байланыс орнатып келеді. Шара аясында осы бағытта өлшеусіз үлес қосып жүрген тілшілер қауымы марапатталып, облыс әкімдігі атынан сый-сияпаттар табыс етілді. Бұқаралық ақпарат құралдарының рөлі өте айрықша, өйткені олар халық пен билік арасындағы алтын көпір, алтын діңгек деген келеді. Енді барша әріптестеріме тек қана жақсылық, тек қана сәттілік тілеймін. Қаламдарынан қасиет кетпесін, армандары, мақсаттары тәуелсіз еліміздің ұланғайыр мүмкіндіктерімен еркін тыныстай берсін деген келеді. Өз ісінің білікті маманы, мінсіз қызмет үшін бірнеше қызметкер ақпарат саласының үздігі төс белгісімен марапатталған болатын. Сонау буырқанған 20-ші ғасырда алаштың ардақтысы ахаңдар айтып кеткен екен, баспасөз бұл халықтың көзі қан құлағы деп. Осы орайда бүгінгі ғасырда да сол журналистика саласы қарқын дамып келеді, қазақ журналистикасы. Сол салада бізде
еңбек етіп жүргеніңізді шүкір дейміз. Бұл бүгінгі марапат облыс әкімі Айдар, облыс әкімі Алтай Сидырының қолынан алған, жалғыз біздің ғана емес, үлкен ұжымның еңбегінің арқасы. Арнамыздың атының барша әріптестерімізді байланыс және ақпарат қызметкерлері күнімен құттықтап, қаламдарым қалмай ұштала беруін тілейміз. Эльмира Рахмешова, Манарбек Кушалиев, Александр Грабрев, ТДК Қырғайға, телеарнасы. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері жөніндегі министрлігі жыл сайын жемқорлыққа қарсы күрес тақырыбындағы тілшілердің жұмысын бағалау мақсатында байқау өткізіп, үздік материалдарды анықтайды. Биыл осы байқау нәтижесі байланыс және ақпарат қызметкерлері мерекесі қарсаңында жарияланып отыр. Жеңімпаздардың арасында біздің телеарнамыздың қызметкері әріптесіміз Айша Кереева да бар болып шықты. Айта кетейік, ол осымен екінші жыл қатарынан осындай марапатқа ие болып отыр. 2015 жылы Ашық көкжиек бағдарламасы үздік телеарналық жұмыс номинациясын ұтып алған болатын. Ал биыл «Давайте обсудим» ток-шоуымен әріптесіміз көзге түсіпті. Үздіктерге сыйлықтар табыстап марапаттау рәсімі Астана қаласында өткізілді. Журналисту телеканала ТДК 42 из Западно-Казахстанской области Киреевой Аиша Нурисадиевой. Аиша Нурисадиевна считает вашу помощь работу в роли гражданского общества формирования антикоррупционной культуры, которая была также высоко оценена в Киреевой. Орал қаласындағы жөндеу жұмыстарына байланысты туындаған қолайсыздықтарға тұрғындарды сабырмен қарауға шақырамыз. Батыс Қазақстан облысы энергетика және тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы басқармасы осындай өтініштерін жеткізіп отыр. Қазіргі күні облыс орталығында 9 инфраструктуралық жобаны жүзеге асыру қолға алынған. Бұл жобалар Нұрлы жол бағдарламасы бойынша орындалатын болады. Тақырыпты тілшіміз сабақтап берсін. Нұрлы жол бағдарламасы осыдан бір жыл бұрын басталды. Ол кезде жалпы сомасы 2,16 миллиард теңгенің жобасы жүзеге асты. Ал биылғы бөлінген қаражат өткен жылғымен бірдей деуге болады. Осы ақшаға Ақсай қаласында су құбырын жөндеу, Орал қаласында су жүргізу бағытындағы 7 жоба мен жылу желісінің 2 нысанындағы жұмыстар орындалмақ. Соның бірі Темірмасин көшесінде. Здесь предполагается замена порядка 500 метров. 500 метр жылу құбырын ауыстыруды жоспарлап отырмыз. Мердігерлер қазіргі кезде іске кіріскен. Осының салдарынан 36 үй жылы судан ажырады. Нормативтік құжаттар бойынша жұмыстар 3 айға жоспарланған, алайда біздер мердігерлер бұл мерзімнен жұмысты сапалы да ерте аяқтайды деп сенеміз. Жобаға тапсырыс беруші Жайық жылу қуат акционерлік қоғамы. Кәсіпорын бұдан бөлек 10 шақырым желі мен жылу қазандығын жөндеуді де мақсат тұтып отыр. Износ теплосетей составляет порядка 52%. Жылу құбырларының 52% ескірген. Атқарылған жұмыстар, соның ішінде Нұрлы жол бағдарламасы 2012-13 жылдары өткізілген. Жөндеулердің бізге біраз пайдасы болды. Қазіргі күні ескірген құбырлардың пайызы төмендеген. Энергетика және тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы басқармасының айтуынша, мемлекеттік бағдарлама бойынша бөлінген қаржы жылу маусымы аяқталғанша игерілуі тиіс. Бұл тозығы жеткен желілердің деңгейін оңалтуға үлкен әсерін тигізіп отыр. Эльмира Рахмешова, Манарбек Кушалиев, Александр Грабрев, ТДК Қырғайқа, телеарнасы. Жаңалықтарымыздың соңында қала тұрғындарына кішкене хабарландыру айта кетсек. 25-28 маусым аралығында 2-ші база аумағындағы көпір уақытша жабылады. Бүгін түске дейін Орал қалалық тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы және автокөлік жолдары бөлімінің мамандары жол жөндеу жұмыстарына байланысты көпірді уақытша жабамыз деп хабарлады. Уақытша туындаған қолайсыздыққа қала тұрғындарын түсіністікпен қарап, шыдамдылық танытуын сұраймыз дейді сала мамандары. Период с 25 по 28 июня. 25-28 маусым аралығында 2-ші база ауданындағы көпір уақытша жабылады. Өздеріңіз білесіздер, қазір қалада жол жөндеу жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Осыған байланысты көпірдің үстіндегі бетон қабатын ауыстыруды жөн көрдік. Шамамен 2 километр 800 метрдей аумақ жөнделеді. Құрметті телекөрермен, осылайша біз аптаның соңғы күнін түйіндейміз. Қадірменді ағайын, астарлы ақиқаттарыңыз болса, біздің телеарнамызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. ТДК 42 телеарнасы 25 маусымға арналған ауа райы мәліметін ұсынады. Орал қаласында +19, +28 градус. Ақтауда +20, +27 градус. Ақтөбе қаласында +18, +26 градус. Атырауда +22, +31 градус. Көкшетау қаласында +17, +23 градус. Қостанайда +18, +23 градус.
Қызылорда қаласында плюс 24, плюс 37 градус. Павлодарда плюс 15, плюс 27 градус. Петропавл қаласында плюс 17, плюс 23 градус. Талдықорғанда плюс 14, плюс 25 градус. Таразда плюс 16, плюс 30 градус. Өскемен қаласында плюс 14, плюс 22 градус. Қарағанды қаласында плюс 16, плюс 26 градус. Шымкентте плюс 20, плюс 32 градус. Алматы қаласында плюс 16, плюс 28 градус. Елордамыз Астана қаласында плюс 17, плюс 25 градус.